Бүгін Шарқы Түркістан давасы әң юқыры пәлліге чыққан бір дәвіріне ешімақты. Қытайда жауызкелерінің вәтінімізді еліп беріп атқан тәсвірлігісіз вәкшеліктікі жинайетлері күчейген сірі, чәтәлердікі Шарқы Түркістан давайымыз мұ мас қадамды күчеймекті. Бұның әң ақыр қысы Америкеді рәсми қанунға айланған 2020 еллік ұйғыр кішілік ұқық сиясты қануны болды. Шындақлы Америка Халықара Дини Әркелік Комитетіға бір ұйғыр комиссар қылып тәйелленді. Вәқа бә мұлахизі программымыздың 7-ci санында Кәмина Абдуллах Ялқын, Америка Халықара Дини Әркелік Комитеті қандақ орган. Нури Түркел комиссарлық вәзіпсіде ұйғырлар үшін қандақ қызметлеріні қылалайды. Американың ақырқы бір елді Қытайғы жүргізген жаза вә имбарголері Қытайғы қандақ тәсір көрсетті. Халықара Магнитиски қануны нөветті қайсы басқышта. Уйғур кішілік ұқық сиясы қануны Трамптың имзасы білен рәсми қанунға айланды. Бұның мәнісі неме? Нөветті тілгі елініватқан Қытайның Шарқы Түркістан халқыны бастырышыны ирқи қырғынчылық деп бекітіш мәселесі немеден дерек берді. Ванияның ақырқы Европа зияреті немеден бешарет берді. Трамптың рәқибі Джо Байден сайланса Шарқы Түркістан давасыда қандақ өзгеріш болады. Шарқы Түркістан халқы толық мұстақылыққа қанчылық яқынлаштығы қатарлық суалларыны сұраймын. Америка Халықара Дини Әркелік Комитеті комиссары Нури Түркел әпенді вә Дүния Уйғур Құрылтайы Ижраия Комитеті рәйесі Өмір Қанат әпенділер жауап берді. Кен көрермендерімізді әді 5-ci сентябрь Истанбул уақыты кеш сағат 7-де, Вашингтон уақыты күндіз сағат дәл 13-де Истиқлал экранларында күтеміз.